Кім неден күшті? Ерте екен, ешкі жүні бөрте екен. Қырғауыл жүні қызыл екен, құйрық жүні ұзын екен. Мұзға барып қонған екен, жамбас ауырып қалған екен. Сол уақытта жасаған ием мұздан сұрапты: «Мұз, мұз, сен неден күшті болдың?» «Мен күшті болсам, күн көзінен ерімес едім». «Күн, сен неден күшті болдың?» «Мен күшті болсам, бетімді бұлт басар ма еді?» «Бұлт, сен неден күшті болдың?» «Мен күшті болсам, жауа, жусан басын көгертпес пе едім?» «Жусан, сен неден күшті болдың?» «Мен күшті болсам, қошақан жермеді?» «Қошақан, сен неден күшті болдың?» «Мен күшті болсам, құйрығымды қасқыр тартар ма еді?» «Қасқыр, сен неден күшті болдың?» «Мен күшті болсам, мерген атып алар ма еді?» «Мерген, сен неден күшті болдың?» «Мен күшті болсам, мылтығымның бауын тышқан қияр ма еді?» «Тышқан, сен неден күшті болдың?» «Мен күшті болсам, ала жаздай жинаған азығымды құмырсқа тасып кетер ме еді?» «Құмырсқа, сен неден күшті болдың?» дегенде ол: «Арқаммен 6 батпан, желкеммен 7 батпан, ауырды көтергендіктен күшті болдым» деген екен.